Астанадан 60 шақырымда орналасқан дәмді су ауылында Калифорниялық құлпынай плантациясы пайда болды. Жас кәсіпкерлер елді мекеннің 1 гектар алқабынан 50 мың түп жиде көшетін отырғызып, әр апта сайын 100 келі өнім алып отыр. Әріптесім Рауан Мыңбаев жергілікті жидек шаруашылығына барып, құлпынай саудасын саралап қайтты. Калифорниялық құлпынай сұрыбының қазақ жеріне бейімделіп, осынша мол өнім бергеніне қарап таңғаларсыз. Себебі бұл тынымсыз тірлікпен қажырлы қайраттың жемісі. Әдетте тек дүкеннен ғана сатып алып үйренген сізбен біз енді өзімізде өсірілген құлпынайды сүйсініп жейміз. Мына алқапта 50 мың түп құлпынай өседі. Бағбандар таңдаулы сұрыпты мамыр айында Еуропадан әкеліп, Шортанды ауданына қарасты Дәмдісу ауылына отырғызды. Көшеттер табиғи тәсілмен бой көтеріп, өсіп өнуі үшін химиялық препарат қосылмады. Тәттері пайдалы жидекті ауыл аймақпен бірге қала тұрғындары да сатып алып, құлпынай шаруашылығы алға басты. Кәсіп жасап отырған кісілерге мен рахметімді айтамын үлкен. Осы жерге келіп, мынау осы өнімді өсіріп, егіп, өндіріп осындай осы халыққа жаңағы тарқатып кісілер келіп теріп атыр осы жерден. Дәмді дәмі өте тамаша. Қаладан қанша болғаны арзандау. Құлпынай шаруашылығы үшін кәсіпкерлер 6 гектар жерді игеріп, жидектің бірнеше түрін егуді бастады. Қазір соның 1 гектарында тамшылатып суару әдісімен табиғи таза өнім өсіріліп жатыр. Себебі құлпынай тек климаттық аймаққа егілуі керек. Оның үстіне дәл осы Дәмдісу ауылының аумағы құлпынай плантациясына арналған қолайлы мекен. Әр түптің тамырына тамшылатып су жіберіледі. Бұл жерге химиялық зерттеу жүргіздік. Азот, фосфор және калийді тексердік. Мұнда фосфор өте жоғары екен. Қалғандары қалыпты деңгейде. Тек соларда пайдаланамыз. Ешбір гербицид, фунгицид қолданған емеспіз. Егін алқабында маусым сайын 20-ға жуық адам еңбек етеді. Жұмыс күші алыстан емес, маңайдағы елді мекендерден тартылған. Ал кәсіби иелері бұған дейін құлпынайды шетелден тасымалдады. Бірақ алыста емес, өз жерімізде өскен жидек одан 10 есе пайда келді. Әр түп 1 килограмнан 2 килограмға дейін жемісін береді. Бір жазғы аумақта 100 тоннаға дейін біз өнім ала аламыз. Биыл ауа райы себебі бойынша бір 20 тоннаға дейін жуық өнім аламыз деп есептеп отырмыз. Тамыз айында таңқорай мен және де басқа жидектерді отырғызу ойымызда бар. Астанадан 60 шақырымда орналасқан құлпынай алқабы жақын арада алып плантацияға айналмақ. Тұтынушылар тарапынан оған қажетті сұраныс артып отыр. Рауан Мыңбаев, Ербол Дайыров, 24 KZ, Ақмола облысынан.